Биология пәнінен Джунусбаева сосын психологымыз, мектебіміздің психологы Шалғынбаева. Өте пайдалы, оны білесіздер, ол жасару үшін, емделу үшін және белгілі бір мәліметтерді. Ал деп жатады, және сіздер қызыл цветті таңдаған екенсіздер. Қызыл цвет өте энергиясы көп, белсенді адамдар таңдайды. Қуандағылар көшбасшылар дейді. Яғни бұл адамдарда мақсаттарын зерделеу және төртбұрыш бар. Төртбұрышты еңбекқор, мақсатына жете алатын адамдар таңдайды. Сіздерді біріктіріп жатқан белгілі бір ұқсастықтарыңыз өте көп. Сіздерге сәттілік. Алдыңғы білімдерге сүйене отырып орындауымыз керек. Алдыңғы білімдерден біз статистика. Осы бір пәннен алған бүкіл бағаларының ең көп жиілігі, ең көп кездесетін. Ең көп кездесетін жиілік, демек ең көп кездесетін сан деп жатыр. Ортасындағы екі санды қосып екіге бөлеміз. Бұл медиананы табамыз. Иә, дұрыс. Келісесіңдер ме сендерде? We're going to use an example involving the number of vegetables 5 of our friends have in their fridges. They have 2, 3, 4, 7, and 9 vegetables. To calculate the standard deviation, the first step is to calculate the mean of the data set, denoted by x with a line over it, also called x bar. In this case, the mean would be 2 plus 3 plus 4 plus 7 plus 9 divided by 5, which equals 5. Our average friend has 5 vegetables in their fridge. The second step is to subtract the mean from each data point to find the differences. It's helpful to use a table like this. 2 minus 5 equals negative 3, 3 minus 5 equals negative 2, 4 minus 5 equals negative 1, 7 minus 5 equals 2, and 9 minus 5 equals 4. The third step is to square each difference. This makes all the differences positive so they don't cancel each other out. And it also magnifies larger differences and minimizes smaller differences. Negative 3 squared equals 9, negative 2 squared equals 4, negative 1 squared equals 1, 2 squared equals 4, and 4 squared equals 16. The fourth step is to calculate the mean of the squared differences. 9 plus 4 plus 1 plus 4 plus 16 divided by 5 equals 6.8. The final step is to take the square root. This counteracts the squaring we did earlier and allows the standard deviation to be expressed in the original units. The square root of 6.8 is about 2.6, and that's the standard deviation. We're done. The mean number of vegetables is 5 with a standard deviation of 2.6 veggies. Knowing that about 2/3 of the data fall within one standard deviation of the mean, assuming the data is normally distributed, we can say that about 2/3 of our friends have between 2.4 and 7.6 vegetables in their fridges. To recap, these are the 5 steps for calculating standard deviation. Calculate the mean, subtract the mean from each data point, square each difference, calculate the mean of the squared differences, and take the square root. Using symbols, the equation for calculating standard deviation looks like this. Lowercase sigma stands for standard deviation of a population. Uppercase sigma tells us to calculate the sum for each instance. X is each data point, x bar is the mean of the data points, and n is the number of data points. Keep in mind that there is a similar formula that divides by n minus 1.
That formula is used when you only have data for a sample of the population. Endi biz hozir o'z taqdirimizni matematika bärini o'rtaqda Бұл есепте біз жапырақтардың ұзындығын есептедік. Және де осы да дисперсия 2,125-ге тең болды. Ал стандарттық ауытқу болса 1,5-ға тең болды. Бізге берілген тапсырма бойынша біз 10 жапырақтың дисперсиясын және оның стандарттық ауытқуын тапқан болатынбыз. Ең алдымен біз сол кестені құрып, оның дисперсиясын таптық. Дисперсия ол 2,5, ал стандартты ауытқу 1,5-ге тең болды. Келесі бетте неге бір ағаштың жапырақтарының биіктігі әртүрлі болады деген сұраққа заңға жауап береді. Бәлкім суретінде ағаштың жапырақтары ерекше болып келеді. Оның жапырақтардың бәріне күннің сәулесі түседі. Және сол арқылы оларда фотосинтез сияқты процестер оңайлықпен өтеді. Және де мұндай өзгерістерге қандай факторлар әсер етуі мүмкін дегенге арсыз. Менің ойымша мұндай өзгерістерге ең маңызды болып әсер ететін ол климаттық фактор болады. Себебі өсімдікте өзінің тіршілігін жалғастыру үшін өзгеріске ұшырап, ары қарай өз тіршілігін жалғастырады. Сыртқы орта факторына бейімделу пайдасы, рахмет. Біз өз сіңіздің сыныбымыздағы оқушылардың бойының дисперсиясының орташа
орташа мәнін және ауытқуын табуымыз керек болатын. Сонымен біздің топтың шешімі бойынша ауытқу 7,6-ға, ал дисперсия 58,179-ға тең. Ал арифметикалық ортасы 164,9 деген мәнді беріп отыр. Бізге қойылған сұрақ: неге бір жастағы оқушылардың бой ұзындығы әртүрлі болады? Осы сұраққа біздің топтағы біздің бойымыздың барлығы бірдей болса да, бойларымыз бірдей болмағандықтан, оған біріншіден ген әсер етеді және сыртқы факторлар, яғни спортпен айналысатындар ұзын болады дегендей, және ең бірінші генетикаға әсер етеді деп ойлаймын. ауытқуын табу керек болды. Біз үшінші топқа үрме бұршақтың массасын есептеп, кездесу жиілігін тауып, олардың дисперсиясы мен стандарттық ауытқуын табу болатын. Және де біз есептей келе, біздің дисперсия 112,167 тең болды. Ал осыдан стандарттық ауытқуды есептейтін болсақ, 10,6 шықты. Және біз соған полигон салып, артындағы сұрақтарға жауап бердік. Ол сұрақтардың бірі: мәдени өсімдіктер сорттарының адам өміріндегі маңыздылығы қандай болатын? Бұған біздің топтағы Досжан жауап береді. Келесі сұрақ ол тұқымдардың әртүрлі болғандығы не себебі болатын және де оның салмағы. Біз оны төртке бөлдік. Ол яғни әртүрлілік болуы, ол дегеніміз әртүрлі сорттың, яғни әр жерде орналасуына байланысты. Ал келесі климат, яғни бір жерде жауын-шашын көп болса, бір жерде күннің түсуі көп болады. Ал үшіншісі ол антропогендік фактор, яғни мұны адам оған күтім жақсы қараса, ол үлкен болып, яғни жайқайып әдем болып өседі. Ал оған қарамаса, ол әртүрлі өздігімен өскендіктен кішкентай болып өсуі мүмкін. Төртіншісі бәсекелестік, яғни бір-біріне күннің сәулесін, мысалы біреу өсіп жатса, оның астындағысы өспей қалуы мүмкін. Себебі ол күннің сәулесін үлкені өзіне көбірек алады. Жақсы болды. Есептер шығар. Сендерде әрбір үш топтың өзінің тапсырмасы болды. Үш топта да мағынасы бірдей болды. Ал енді сабақты қорытындылай келе, осы сабақта не үйрендіңдер, сол туралы бір кері байланыс беріп кетсеңдер. Рефлексия ретінде бәріміз шарттық шеңберде тұрайық. Мен стандартта ауытқу туралы толығырақ ақпарат бердім. Маған ең қызықты болғаны оның бәріміздің үш топқа бөлініп, әр топтың әртүрлі тапсырма орындауы болды. Маған ең қиын болғаны ол дисперсияны табу болды. Жұмыс жасады. Бегас өте жақсы жауап берді, Нұрдәулет, Айзбек. Негізі барлығы жақсы жұмыс жасады. Мен оқу мақсатына жетті деп ойлаймын. Барлығы биология бойынша өзінің мақсатына жетті. Оларды бізде кездесетін оқиғаларды алдық та, соған қолданып дисперсияны, стандарттық ауытқуды есептедік. Сонда орташа мәннен қаншаға ауытқып тұратынын барлығы көріп алдыңдар. Ал енді соны өмірде келешекте қолданыласыңдар деп ойлаймын. Бүгінгі оқу мақсатына барлығына жетті деген баға.